Аллаху акбар, Аллаху акбар. Сіздің иелігіңізде мал берсе Алла Тағала, сол малды да таза ұстау керек. Яғни сіз бағып отқан қой, немесе түйе, немесе жаңағыдай сиыр, айтайық төрт түлік мал болса, көп болсын. Бірақ сол малға Алла разы екендігі, сол маланың бәрі таза, таза деген ұғымға жету үшін, оны да таза ұстау үшін зекетін шығарасың. Неғұрлым зекеті шығарылады, соғұрлым малың таза. Зекет бұл Алланың парыз еткен нәрсесі. Зекетін беретіндер дейді. Жолда қалғандармен кездестіреді сізді Алла Тағала өмірде. Сіз ешқашан Алланың сынағынан амалдың өзін өзі дайындап береді сізге. Тек сіз дайын болсаңыз болды. Сізге жолда қалған біреу кездесіп қалады. Не істеп отыр Алла? Бер деп жатыр. Басқа не үшін кездестіреді оны сізге? Не үшін кездестіреді? Міне, қарызға батқан адам кездесіп қалуы мүмкін. Сынақ болып кездеседі ол. Ешқашан Алла сүйетін амал сенің нәпсің сүйетіндей кездеспейді, есіңізде болсын. Ешқашан. Керісінше болады бәрі. Қарызға батқандарға, пақырларға, міскіндерге, түгі жоқтарға, Алланың жолында мысалы. Міне, қарызға батқандар, осындай-осындай жағдайларда, қиын бір штрафтарда жүргендер, соның барлығымен сізде мал болса, сіздің жұмысыңыз соларда, соларға көмектесу, беру керек. Сонда Алла Тағала осы екі амалды атап отыр осы жерде, қараңыздар. Намаз және зекет. Өйткені екеуі, мынау жаның, жаныңмен байланысты. Намаз оқу үшін уақытыңды, жаныңды беру керек Аллаға. Екіншісі мал. Екеуі де адамға сүйікті нәрсе. Қараңыз, неден бастап отыр? Екеуі де ал адамға сүйікті нәрсе. Бұл екеуі үшін төбелесуге болады. Міне. Бұл екеуі үшін туысқандармен байланыс түзе салса да болады. Бұл сондай нәрсеге дейін апарады. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Иттақу шуха», сараңдықтан, сараңдықтан абайлаңдар дейді. Үмбетін айтып жатыр. Неге, ей Аллахтың елшісі? Инна шуха ахлака ман кана қаблакум. Сендерден бұрынғы буындарды құртқан осы сараңдық дейді. Қараңыз. Хамалахум ала ан сафика димаахум дейді. Бұл сараңдық сондай бір қылмысқа дейін апарған дейді бұл адамдарды. Қараңыз. Біреудің қанын төгуге дейін апарған дейді. Екінші нәрсе. Екіншісі қаттағу архамахум. Туысқандық байланыстарды үзе салуға дейін апарған дейді. Сонда ойлаңыз, сенің малың туысқаныңнан артық болып кеткен. Кімнің құлысың сен енді? Малдың құлы болып кетпес үшін мынаны парыз қылып отыр Алла Тағала зекетті. Сосын зекет ол бастап беретін есігі, ар жағы өсетті, ар жағында сен оған қанағаттанбай тағы не берсем болады Раббым деген жүрегің ашылу керек та. Сол кезде жаңағы садақалар кетеді, қайырымдылық істер кетеді. Міне. Түгің жоқ болса ше, түгің жоқ болса өзіңнің уақытыңды бер, біреуге барып үйін көмектесіп жібер, біреуге барып бір нәрсесін салысып жібер. Мүмкін емес түк жоқ болу деген нәрсе. Өйткені не жұмсайсың? Жұмсайтының болмаса өзің жұмсал. Өйткені мәселе тек жұмсау деген сөзге тоқталып тұр. Жұмсау, инфақ Құранда келетін. Юнфиқун, жұмсайтындар. Ешқашан мал, дүниеге деген махаббаттан біз ажырай алмаймыз. Оны Алла үшін беріп үйренбейді. Сосын Алла Тағала сіз үшін үлкен жәннатты атағаннан кейін, қараңыздар, саудаға жәннатты қойып отыр. Ол жәннатты қойғаннан кейін сенің анау мынау нәрселеріңді өте бермейді кейде. Сол үшін Али Имран сүресінде айтады: «Лән таналул бирра», жан тазалығына жете алмайсыңдар, хатта тунфиқу мимма тухиббун, сүйетін нәрсеңнен жұмсамай дейді. Неге сүйетін нәрсемнен жұмсау керекпін, Раббым? Оны Алладан артық сүйіп кетпеуің үшін. Алла сенің махаббатың. Міне. Таухидың сол. Сенде одан басқа мақсат жоқ. Дүниеге келудегі түпкі мақсатың сол. Сол түпкі мақсаттың алдына барасың. Күллі берген нәрсе соныкі сынақ үшін. Міне. Алланы сүюге апаратын іс мына екеуі де, намазда, зекетте. Егер де біреу сарандық танытып бермейтін болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ескерту айтады. Мән аталлаху мәлән, Алла тағала кімге мал дүние берсе, фәләм юадди закатаху, сөйтіп ол оның зекетін атқармаса, зекетін шығармаса, муссила лаху малуху яумал қиямати шужаған ақраға лаху забибатан дейді. Алла тағала оның осы дүниеде жұмсамай, тығып ұстаған малының барлығын қиямет күні жыланға айналдырады дейді. Міне, бұл оп-оңай. Мұсаның аса таяғы жыланға айналған. Сөйтіп біреуге бергісі келмей тыққылаған қазынасын Алла тағала малға, жаңа жыланға айналдырады дейді. Ол жылан өте үлкен болады дейді. Міне, сондай бір жылан ақра, мына маңдайы жып-жылтыр болады. Пайғамбарымыздың көзіне көрсетілген нәрсені айтып отыр. Мына маңдайында екі қалы болады дейді. Не, мына жағы екі тісі болады дейді. Маңдайының жылтырлығы уының көптігінен дейді. Сөйтіп жаңағы адам бүйтіп келе жатқан кезде қияметте анау жылан артынан келе жатыр дейді. Міне. Ятбағу сахибаху хайсу мазахаба. Қайда барса артынан келе жатыр дейді. Анау бірінші ата қорқытады екен адамды. Жаңағы сараңды. Қорқып, бір кезде қараса Фатиха, Фатихан фаху, аузын ашқан дейді. Күл сахих хадис деген нәрселер мысалы. Аузын ашып артынан келе жатыр. Уа хуа яфирру минху. Ол одан қашып бастайды дейді. Қашып бастап құтыламайтынын көрген кезде айтады дейді. Уайлака ма анта? Ойбай-ай, мынау сен кімсің өзі, несің? Бір кезде сөйлейді. Ана малука, мен сенің малыңмын. Міне, міне нені сүйген боласың ертең. Мен сенің малыңмын. Әлләзи кунта табхалу бихи, сен сараңдық қылған малыңмын. Сен тығып ұстаған малыңмын. Байлығы одан да көп біреу болатын болса, ана кәнзука деп айтады екен. Мен сенің қазынаңмын. Әлләзи хабаатаху, сен жасырып ұстаған сейфте, немесе қазіргі тілде банкте. Мен сенің қазынаңмын. Сен менен ажырағың келмеді, міне, мен ажырай алмай келе жатырмын. Әлемдердің Раббысы солай бұйырған. Валлахи дейді пайғамбарымыз, Алламен ант етемін, лән тазала дейді, ән татлубаху, артынан ілесіп қоймай қояды, хатта ютауақаху, мойнына кеп байланғанша дейді. Мойнына кеп байланып сылдаған кезде ана адам ятфағу биядихи, ана қолымен қайтарғысы келіп, қолын қайтарған кезде ана қолды шоп тістеп жібереді дейді орнынан. Сөйтіп келесі мүшелеріне кіріседі деген. Міне, Алладан басқа нәрсені сүю немен аяқталуы мүмкін. Міне, Алладан басқаға қарай жүрегіңді берсең, қалай болуы мүмкін да. Сол кезде пайғамбарымыз жаңағы аятты оқиды, Али Имран сүресіндегі. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا أَتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. Әлгі біз өздеріне мал беріп сараңдық танытып жүргендер мына өмірде ойламасын, есептемесін, жинап атқан нәрселері хайыр деп өздеріне. Бәл хуа шаррун лахум, нақты айтайын, бұл жамандық дейді өздеріне жинап атқан. Саютауақуна бихи яумал қияма, қиямет күні мойындарын орайды дейді. Жылан болып келетін нәрсе. Бұлай болса, шындап келген кезде, егер сіз шынымен де Алланы таныған болсаңыз, Алланы таныған болсаңыз, Алланың разылығына жету үшін сіз енді Алла тағаламен еш нәрсені тең ұстай алмайсыз. Мал ма, жан ба? Алла берді сізге жанды. Міне, сол Алласына құлшылық жасасын. 5 уақыт намазында болсын.